2723 қала тұрғыны 524-ші сайлау учаскесіне тіркеулі. Бірақ тұрғындардың бәрі учаскеге бара алмайды, кейбірі үйден дауыс беруге өтінім жасаған. Тұрғындар талабы орындалды. Рахым Ағыбайұлы ешқашан саяси науқандардан қалған емес. Бұл жолы да белсенділік танытып, дауыс беруге отбасымен келді. Сайлау науқаны салғырт қарауға болмайтын сәт, дейді университет қызметкері. Дауыс берудің маңызы, біз ойлаймыз енді, саяси ықпалға мен ешқандай дауысым жетпейді ғой деген сияқты. Жоқ, олай емес. Қазіргі таңда жалпы әр республиканың азаматтары келіп, өзінің саяси науқанға қатысып, нақты кімге дауысын беретінін көрсете білу керек. Бұл реформа басталды, сондықтан мынау қасымыздағы жұбатқан геосаяси жағдайларды ескере отыра, болашаққа біз өзіміз талпынып шығатын шаруаларымызды осы бірігіп шешуіміз керек. Негізі енді бұл саяси науқан Қазақстанда соңғы жылы Тоқаев президентіміздің айтып отырған саяси реформалардың соңғы шараларының бірі деп айтуға болады. Мынау мықты президент, ықпалды парламент, халықты тыңдайтын, түсінетін, есеп беретін үкімет дейтін өзінің жаңа структурасын саяси реформаларды құрды. Міне соның біз енді соңғы сатысында қатысып жатырмыз деп айта аламыз. Осы сайлауға мен негізі өзімнің 83-тегі әкем бар, 82-де шешем бар. Кеншегіммен бәріміз келіп осы таң аттай дауысымызды берейік деп келіп жатқан жайымыз бар. Бұл бірнеше саяси науқанға қатысқан дауыс беруші. Биыл бірінші рет дауыс беріп жатқандар да бар. 524-ші учаскеде олардың саны 14. Учаскедегі жағдайға қатысты байқаушылар пікірін білдік. Жалпы бүгін 524-ші сайлау учаскесінде барлығы да ойдағыдай басталды. Таңғы 7-нен бастап, мемлекетіміздің гимнінен басталды. Енді ешқандай бұзушылықтар әзірге болған жоқ. Ойлаймыз енді бұл сайлауда науқанда өзінің дұрыс деңгейінде, жоғары деңгейде өткізіледі деп сеніммен айта аламын. Біздер мына енді барлық дауыс берушілердің осы өздерінің тіркелгендігі жөнінде осы мекенжайы бойынша, сонымен қатар мына кабинкеге кіргенде бір-бірден кіріп, содан кейін соң мына урнаға салған кезде де өзін қадағалап отырамыз бәрін. Бюллетендердің дұрыс салынуы. Кешкі 8-ге шейін, 8-ге дейін, одан кейін дауыс санауда да боламыз. Бұл учаскеде де егде жастағы тұрғындардың белсенділігі байқалады. Нұрбол Жауынбаев, Миржан Аманжолов, Ақтөбе телеарнасы.